ал саламатсыздар ма балалар бүгін сендермен бесінші сыныптың 49 тоғызыншы параграфы ә, мәтінді есептер шығару ә, тақырыбын үйренетін боламыз Бұнда бізге пайызға байланысты мәтінді есептер шығарамыз бірінші мысалдан бастайық жаңа жиналған алмадан 30 пайыз алмағақ алынады 8 килограмм алмадан неше килограмм алмағақ алынады деді алмағақ дегеннің не екенін білесіңдер иә кепкен алма ғой сонда былай айтып тұр ғой жаңа жиналған алма яғни свежа алма жаңа алма соны кептір, кептіреді кепкен кезде оның 30 салмағының 30 пайызы қалады не болмаса кепкен алма яғни алмағақ дегеніміз кепкен алма ғой кепкен алма алғашқыдағы кәдімгі бүтін алманың 30 пайызын құрайды ғой түсінікті ма сонда 8 килограмм алманың отыз пайызы не болып тұр алмағақ болып тұр сонда 8 килограммның біз отыз пайызын табуымыз керек сегіз килограмм жүз пайыз ғой соның отыз пайызын табамыз енді санның пайызын табуды білеміз алдымен пайызды неге айналдырамыз санға айналдырамыз пайызды бөлшекпен өрнектейміз пайыздың алдындағы санды неге білеміз? ол үшін жүзге білеміз. тең нөл бүтін оннан үш болады иә отыз бен жүзді қысқартсақ онға отызды -да онға бөлесің үш болады жүзді онға бөлесің он болады сонда оннан сонда сегіз килограмм алманың нөл бүтін оннан үш бөлігі алмаға екен ғой сонда енді сегіздің нөль бүтін оннан үш бөлігін табу үшін сегізді нөл бүтін оннан үшке көбейтеміз енді баған түрінде көбейтетін болсаңдар мен ойша көбейте салайын екі бүтін оннан төрт болады сонымен жауабы сегіз килограмм алманы егер кептіріп алмаға жасайтын болсақ одан қанша килограмм алмақақ шығады екен екі бүтін оннан төрт килограмм шығады екен кеттік енді екінші мысал жаңа жиналған алмадан 30% пайыз алмақақ Тұра тура жаңағыдай енді сұрағым мынандай екі бүтін оннан төрт үшін неше килограмм алма қажет сонда бұл жерде енді бізге алманы емес алмақақтың салмағын массасын беріп тұр иә алмағақ бізде қанша килограмм екі бүтін оннан төрт килограмм ал алмағақ алманың қанша пайызын құрайды 30 пайызын сонда мына 30 қанша килограммға тең болып тұр екі бүтін оннан төрт килограммға тең болып тұр сондағы біз нені табуымыз керек алғашқы жаңағы жаңа жиналған алманың массасын табуымыз керек кеттік бұл жерде пайызы бойынша санды табу болып тұр ғой пайызы бойынша санды табу үшін не істеу керек еді пайызды алдымен санға айналдыру да? керек еді иә пайызды санмен өрнектеу керек сонымен отызды неге бөлеміз қайтадан жүзге бөлеміз пайыздың алдындағы санды жүзге бөлеміз қысқартамыз онға бөлеміз үш болады онға бөлеміз он болады сонда нөл бүтін оннан үш жаңа жиналған алманың нөл бөлігі қанша килограмм екен екі бүтін килограмм немесе жаңа жиналған алманың отыз пайызы екі бүтін килограмм сол сөйлемнің орнына біз мына сөйлемді қойдық қой жаңа жиналған алманың қанша бөлігі нөл бөлігі екі бүтін килограмм кеттік сонымен ары қарай не істейміз екі бүтін оннан төртті бөлеміз сол не шығады сегіз шығады сонымен есептің жауабы екі бүтін килограмм алмаға қалу үшін бізге 8 килограмм алма қажет екен түсінікті ғой кеттік мына соңғы үшінші мысалды келтірместен бұрын сендерге бұдан бір нәрсе үйрете -құ. сандарды салыстыруды білесіңдер иә артық кем немесе тең деген белгілермен салыстыруға болады ал енді бөлу арқылы сандарды қалай салыстыруға болады мысалғы жиырма мен бесті салыстырайықшы жиырманы бөлеміз беске мына бөлшек сызығы бөлуді білдіреді ғой жиырманы беске бөлсек не шығады төрт шығады ал енді бөлу арқылы қалай салыстырамыз мысалы қараңдар жиырма бестен төрт есе үлкен дұрыс қой ал бес жиырмадан төрт есе кем ал енді қараңдар керісінше жиырманы беске емес бесті жиырмаға бөліп не табамыз бесті жиырмаға қалай салыстырамыз бұл жерде ә, тең дейміз қысқартайықшы мына екеуін екеуін де беске бөлетін болсақ бесті беске бөлсең бір жиырманы беске бөлетін болсаң төрт сонда былай болып тұр ғой бес жиырманың қандай бөлігі төрттен бір бөлігі түсінікті ма яғни жиырманы төрт бірдей бөлікке бөліп соның біреуін алсақ ол беске тең түсінікті ғой мысалға жиырманы төрт бірдей бөлікке бөлеміз бес соның біреуін алсақ неге тең ол беске тең емес па так тура сол сияқты мынаны біз қазір ана үшінші мысалда қолданатын боламыз так енді қараңдар 8 килограмм жаңа жиналған алмадан 2.4 бүтін алма төрт килограмм алмақақ алынады алмақақ алманың мынаның неше пайызын құрайды енді біз алдымен алмақақ алманың қандай бөлігін құрайтынын тауып аламыз иә ол үшін тура жаңағы мысалдай алма алмақақ алманың қандай бөлігін құрайды 4-тен 1 бөлігін құрайды деп айтатын болсақ егер мысалытүсінікті ғой енді бұл мына мынаны мұна, мына мен қатты не істеп қоймаңдар сандарын так кеттік қараңдар сонымен алмақақ алманың яғни екі бүтін оннан төрт сегіздің қандай бөлігін құрайды онда екі бүтін оннан төртті неге бөлеміз сегізге бөлеміз енді сегізден екі бүтін оннан төрт бөлігін құрайды деп айтуға ыңғайсыз ғой сол үшін мына екі бүтін оннан төрт деген ондық бөлшекті натурал санға айналдыруымыз керек онға көбейтсек үтірі оңға қарай бір рет жылжымай ма сол үшін алымын да бөлімін де неге көбейтеміз онға көбейтеміз тең 14-ті екі бүтін оннан төртті онға көбейтетін болсақ жиырма төрт болады сексенді онға көбейтсек сегізді онға көбейтсек сексен болады енді мына екеуін қысқартайық екеуі де неге бөлінеді сегізге бөлінеді сегізге бөлсек он болады сегізге бөлсек үш болады оннан үш сонда былай болып тұр ғой ба? алмақақ алманың алмағақ алманың оннан үш бөлігін құрайды түсінікті ғой тең нөл бүтін оннан алмақақ алманың нөль бүтін оннан үш бөлігін құрайды енді оннан үшті пайызға айналдыратын болсақ не істеуші едік санды пайызға айналдыру үшін санның өзін жүзге көбейтіп не жалғаушы едік пайыз белгісін жалғайтынбыз тең енді ондық бөлшекті жүзге көбейту оңай емес па үтірін онға қарай екі рет жылжытамыз бір рет жұлтқан кезде үш болады екі рет жылжытсаң нөль қосасың отыз болады сонымен не, не бар мына жерде пайыз деген белгі бар сонымен жауап шықты алмағақ алманың алмақақ алманың 30 пайызын құрайды түсінікті ғой так жауабын жазамыз ба жауабы алмақақ алмағақ қой оқыған кезде алманың отыз пайызы назар қойып тыңдағандарыңа рахмет тағы бір нәрсе айта негізі бұл бұл есептерде санның пайызын табуды пайызы бойынша санды да табуды жақсы меңгерсеңдер сосын мына бір нәрсені түсініп алсаңдар есептерін шығару оңай болады назар қойып тыңдағанңарға рахмет сау болыңдар